Елбасының орталық ғылыми кітапханасына бұйыл 90 жыл. 1932 жылы КСРО ғылым академиясының Қазақстандағы бөлімі негізінде құрылған мекеменің дамуы Қазақ КСР ғылым академиясының тұңғыш президенті Қаныш Сәтбаевтың есімімен тығыз байланысты. Бұл қазақ ғылымының негізі қаланып, талай академиктің ізі қалған орда. Қазақ ғалымдарының әрқайсысы іргелі еңбектерін дәл осы жерде жазған. Ғылымға бет бұрған жастарымыз қайдан білім жинар еді? Әрине кітапқа, ол кезде интернет болған жоқ. Тек қана кітапқана арқылы. Сондықтан кітапқананың орайлы зор. Ғалымдардың бәрі осы жерде, осы кітапқанадан жаңалық жинаған, білім жинаған, ғылыми еңбектерін осы библиотекада соның пайдалана отырып дамытқан. Сондықтан бұл кітапқананың рөлі өте биік. Қазақстанның ғылымының дамуына сіңірген рөлі. Және кадрлар дайындау, ғылыми кадрлар дайындау ісінде кітапхана үлкен жұмыс атқарды. Орталық кітапхана Орта Азиядағы ең ірі академиялық мекеменің бірі. Бүгінде оның 6 миллион қоры бар. Ай сайын мұнда мыңға жуық оқырмандар мен зерттеушілер келеді. Кітапхана 7 бөлімнен тұрады. 52 мемлекеттің 325 баспасымен байланыс жасайды. Кітапхана қорының жиналғаны енді жай сыйлық ретінде де болды. Басқа осы кеңес одағы кезінде осы барлық қалалардан, Москвадан, Ресейден, академиялық кітапханалардан, университеттің кітапханаларынан сол кітаптар түсіп отырды. Сосын зиялы қауым бізге өздері жеке кітапханаларын бізге сыйлады. Мінекей бөгде адамдарға кіруге болмайды, өйткені бұл жақта негізгі қор, яғни кітап сақталатын қоймаға келдік. Саламатсыз ба? Сәлеметсіз бе? Мына жақта қанша кітап бар екен, е? Мұнда қанша қор бар енді? Бұл жерге қазір кітапхананың негізгі қор қоймасы, бұл жерде 3,5 миллиондай қорымыз бар. 1980 жылдан қазіргі жылға дейінгі қоймамызды сақталған кітаптар. Байқағанымдай, мұнда тіпті бірнеше қабат, иә? Да. Мынау екінші этажда, мысалы, қазір бірінші ярсы, екінші ярсымыз бар. Және бұл кітаптарды сақтаудың да бір ережелері бар сияқты, иә? Мұнда кірген кезде кәдімгі температураның жоғары екені көрініп тұр. Әрине, ол міндетті түрде ол сақталады. Өзінің шыққан жағдайдағысын біз сақтап қалуымыз, бұл бір жылға емес, екі жылға емес, бәленбай жыл ғасыр бойы сақталатын болғандықтан біз міндетті түрде ол температурный режим ылғалдылығын сақтап өзіміз осы қадағалап отырамыз. Температура 18-16-тан аспау керек, ылғалдылық 55-56-тан аспау керек. Ол міндетті түрде сақталады. Бұл кітапхананың нөмір бірінші тәртіп ережесі. Қорды сақталушы болғаннан кейін тереземіздің бәрі, бұл жерде бар тереземіз жаңағыдай қараңғылап қоямыз міндетті түрде. Күн түспеу керек, күн сәулесі. Ал ең қызығы сирек кітаптар мен қол жазбалар қоры. Мұнда 150 мыңға жуық қор сақталған. Неге қолымызға арнайы қолғапты киіп жатырмыз, оның себебі де бар. Өйткені қолымызда дәл қазір 18-ші ғасырға тиесілі қол жазба. Бұл қол жазба хандар шежіресі деп аталынады. Бұл қол жазба кітапханамызға келіп түсуде өзі бір қызық хикая. Сонау 1964 жылы Ресейдің Челябинск облысынан Күлбосынов деген бір азамат осы қолжазбаны арнайы почта арқылы осы кітапхананың сол кезде қызметкері Байбосынов деген кісінің атына жібереді. Ашып қараса осындай көне қолжазба шығады ішінен. Бұл қолжазба біздің кітапханамызда тәуелсіздік алғанға дейін сақталынып жатады. Тәуелсіздік алғаннан кейінгі жылдары осы қолжазба арнайы түптеуден, өндеуден, тазартудан өткізіп халыққа ұсынла бастайды. Ұзындығы 3 метр, ені 45 сантиметр. Арнайы өзі мынандай матаға жабыстырылып, сол кезде қағызға арнайы жазылған. Ғалымдарымыз бұл шежірені оқи келе, зерттей келе, ішіндегі тақырыбына қарай хандар шежіресі деп атау берген. Бұл енді арабша жазылған, е? Бұл түркі шағатай тілінде жазылған. Иә, енді міне ғалымдар қазақ тіліне аударып қол жетімді етті. Орталық кітапханадағы сирек қор құнды жәдігерлерді сақтап отырған еліміздегі жалғыз бөлім. Олардың ең көнесі 12-ші ғасырға тиесілі. Кітаптардың мұртын бұзбай сақтау үшін маусым сайын қалпына келтіру жұмыстары жүргізіледі. Бүгінде кітапхана қоры көпшілікке қол жетімді болу үшін электронды нұсқасы жасалуда. Қазірдің өзінде 11 мыңнан астам кітап цифрландырылған. Ғылым ордасының еліміздің ғылым саласын ақпаратпен қамтамасыз етіп,
білім кеңістігінің бір тұтастығын қалыптастырудағы, елдің мәдени интеллектуалдық деңгейін өсірудегі еңбегі орасан зор.